Ассалаумағалейкум, достар, қалайсыз? Мен де. Короче, достар, в общем, Among Us ойнайтын боламыз. Сіздерге лайкымыз бар, каналға тіркеліп, арнаға міндетті түрде жазылайықшы, достар. Себебі біздің контент болса, күннен күнге каналымыздың дамуы қиындап бара жатыр. Сондықтан оны шешу үшін каналға обязательно тіркел, лайк бас, міндетті түрде соны жасасаң, менің каналым ылғи да дамиды. Кеттік, достар, короче, біз дейтін мына жерде Among Us ойнаймыз. Иә, бүгін біз Among Us деген ойын ойнаймыз. Білмесеңіздер, бұл міне тұр осы ойын. Короче, достар, бізде, в общем, біз бүгін Among Us жіберейін деп тұрмыз, жіберейін деп. Біз бас жіберейін деп еді ғой, мен енді Among Us жіберейін деп тұрмыз. Бұл жерде ойынның шартын түсіндіріп кетейін. Түсінбейтіндер болса, айтайын. Бұл жерде предатель, яғни біз біреуіміз арамызда, ал біз сол сатқынды табуымыз қажет, короче. И және біз заданияларды орындап, сондай бір какой-то бір бәлесі бар. Шш дейді. Және кетіп бар. Опа! Блин, достар, призрак бар. Чё, кім деп ойлайсың, бауырым? Өтіп жабу керек қазір. Өтіп біреуге жабайық. Так, так, так. Мысалы, ол бізде кім болады дейсіздер ма? Бұл дейтін, короче. В общем, менің командамнан болу керек. Мынау болады, достар. Предатель. Осы предатель. Не, мен предатель емеспін. Қайда? Мынау предатель. Маған беріңдер. Маған біреу бер. Неге маған бердіңдер? Я, ё-моё. Аха, ешкім емес. Ол бізден емес. 112 не, предатель. Сендерге, достар, қиындатайықшы, бүйтіп өтірік типа задание орындап тұрғандай болып тұрасың карт неден. В общем, катон ғана ма, катон задание орындап тұрған сияқты боламыз. Жабатын. Опа, жауып тастаймыз, достар, бәрін. Опа-на. Достар. Біреу міне тұрып тапты. Мен өлтірмедім, жігіттер, мен жай ғана неміске айналдым. Ясно, неге өлтірмедіңсің? Сен өлтіру керек қой сендер. Қазір біз қысып тұрып өлтіреміз, достар, бір жерін. Түсіндір ғой, түсіндір, түсіндір қойды. Біз, достар, кім деп ойлаймыз? Мен мысалы, конечно, осы болады. Е, маған дыбыс бермесеңдерші, қаздар. Бә, мен досым көп болып кетсе, білмеймін енді. Мен жұмыс жасап тұрдым. Ты чё, ты, братандар? Маған бір ақ адам дауыс берді. Анау кетті. Вади йога, сендер құрыдыңдар. Ал біз сендерді өлтіреміз. Ха-ха-ха-ха. Я, үш предатель қалыпты. Дун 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 дун. Это заданиялар бар еді сондай. Типа ана задание орындап тұра жақта боламыз. Опа. Болды, достар. Достар, шошма. Ай, бұл Қазыбек, мен біліп қойды, достар, анау. Не қылдым, мен не қылдым? Айтайыншы, так. В общем, Катон предатель. В общем, призрак дейші. Призрак, ей, мен айтып отырмын. Ты чё, ты? Охуел. Маған берді бәрі. Катон кетші бар. Ерма тимей. Катондікі көп болсыншы, Катон кетсінші. Я, достар, Катон кетті. Катон, жоғал, кет бар. Мен ұстап бере салса. Тупой екен. Ай, ешкім таппадыңдар, балалар. Қойыңдар, болды. Мен дейтін не, типа задание орындап жатқан сияқты. Задание бар еді мына жақта. Орындаймыз, достар, типа ше. Типа бүйтіп, в общем, мынаны орындап боламыз да. Бүкіл жауып тастаймыз. Люкқа кіреміз. Люкті. Так, так, кет, кет, кет. Жалғыз жүрген біреу бар ма екен, а? Араларында жалғыз жүрген біреу бар ма? Оп. Біз ұтамыз. Победа! Яу! Біреуін де өлтірген жоқпын, бірақ иә, ұттық. Ту, ястық те, Қазыбек, ястық те ойнап екенсің. Ей, житель, кетші бар. Житель, қуасың, не істеп жатырсың? Қумай, сенен жақсы ойнаймын. Кірем да же, атым бар емес па, қандай вот мен атым бар. Сағат болатсың, күтші, даже мен жүрмін ол жақта, қарасай маған Қазыбекті атын. Ой, мынау ма? Я, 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 соны Қазыбек болды. Сен айран бар білесің ба? Ой, сен мені. Мен сені мұрныңды жұлып алып өлтіріп тастаймын. Қалай мұрның жұлып алам? Кел көреміз. Түш деп қояды. Түш, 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 түш. Түш, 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 житель. Үш предатель бар дейді. Инженер. Читер болмайды ғой, инженер болған емес, маған инженер болған жараспайды. Так, мынаны скачать. Так, кет, кет, кет. И люкке, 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 люкке. Қаламыз, тығып қаламыз, тығып қаламыз. Тығып қаламыз, тұр, люкта мен өлтіру үшін адамдар. Так. Люктен шығамыз. Чё? Труп тапты, труп. Ангела дейді, Ангела дейді, какой-то ангел. Ты чё, ты ангел, бауырым? Қайдағы ангел? Чё, мен қазір ұтуым керекпін ғой сені. Возряжайтын. Мынау осы өзінше айтып отыр ғой, предательсің сен. Ал мынау болса, мынау, достар, мынау бұл призрак. Бұл призрак. Болды. Кет бар. Маған! Мен емес, мен емес. А, жо, жо, маған мен өлемін ғой, мені өлтіріп жіберме деп ана қазір. Тұр, қассыңдар ма, ё-моё, сәл ғана мен өліп кетіп жүрмін ғой. Так, осындайларды штаб загрузить етеміз. Өлтірмейтін шығарсың, бауырым, өлтірме. Опана, все, бізде задание орындалды. Так, мынаны орындаймыз. Так, орындаймыз, орындаймыз. Хоп. Ба. Не бар, тұрып таба бер, мыналар. Сан. Жедел өліп қалыпсың ғой. Мазге өліп қалдың ба, сен Қазыбек қой ана тұрған. Қойшы, ё-моё. Кім? Кім өлтірді сені? Мені ма, анау Қазыбек белый моисей ма, сол өлтірді ғой. Мынау ма? Ладно, осыны көрейік. Жедел өлтірдім айтқан болсаң. Among Us ойнамаспын енді. Қайсысы, мынау ма? Осы енді. Лоч Соуп дейді. Осы ма, житель? Мына бар болу керек қателеспесем. Молодец, житель, молодец. Маған көмек беріп отырсың, житель, жай отпай. Шш. Братан, ты чё, ты офигел? Қане ана мен предатель деп ойлайды қазір. Мен инженермін, еще чуть-чуть. Мені өлтіріп кетпеңдер. Ё-моё, ойын чё-то опасен. Так, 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 так. Бензин. Ой! Эй, бір. Задание орындадық, давай. Так, бүйтеміз, бүйтеміз. Мынау ғой, мынау деп айттым. Призрак деп айтам, болды. Ұттық қой, достар, болды ғой. Сант дейді. Е, мозга, ол сол, ол емес. Е, маған бәрі жетеді. Е, тупой, ана белгілемейсің ба жоғарыдағы? Сол, сол. Неге мен ананы бердім? Ол емес па? Так, плюс. А, ой. И- Задание орындадым. Так, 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 тара, тара, дай. Опа. И что, пошли. Не думайте. Так. Орындадық заданиені. Тік, тік, тік. Алатын мені. Ух ты, ух ты. Бас. Yes. Обнаружен труп. Мен кімді көргенімді айтайын ба, жігіттер? Айттым ғой мен сендерге, анау деп. Мынау, мынау, мынау Қазыбек натуре. Білдім ғой мен, басында білдім осын. Подозрительный, достар, осы предатель, достар. Сатқын, достар, сатқын. Мынау, мынау, міне, мынау сатқын. Беріңдер, мен емеспін ғой. Ей, неге маған бересіңдер? Ақты көрдім ғой мен. Иә, ақ, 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 ақ болды. Бір предатель қалды. Ақ предатель. Мен бағана жасыл өтіп кеткен көрдім оны. Айттым ғой, біз ұттық. Әне, достар, әне. Лайк басып, арнамызға міндетті түрде жазылайық. Пока, пока, чао.